Тұрақты табысы болса да миллиондаған азамат көлігінің салығын баласының алиментін төлеуге асықпайды. Бір ғана Түркістан облысының тұрғындарының мемлекетке берешегі қазір 346 миллионнан асып жығылған. Қаламызда тәртіп сақшылары дәл қазір арнайы рейд ұйымдастырып, халыққа берешегін төлеуді ескертіп жатыр. Полицейлермен бірге әріптесім Балым Әлішерде жүр. Балым, қайырлы күн. Айыппұлдан жалтарған тұрғындар көп пе? Қазіргі қандай ақпаратың бар? Арма, құрметті көрермен, біз қазір Түркістан қаласындағы Бекзат Саттарханов көшесінің бойында тұрмыз. Мұнда арнайы рейдтік шаралар өтіп жатыр. Яғни мына көлік арқылы көшеде жүрген көліктердің яғни айыппұлы, төлемеген салығы болса, арнайы анықтап, төлеткізіп, төлемеген жағдайда автотұраққа апарып тастап жатыр. Міне қазір рейдтік шараның басталғанына 20 минутқа таяды. Соның өзінде 30-ға жуық көлік тоқтап, оның 15-іне арнайы айыппұлын төлеткізді. Көріп тұрғандарыңыздай жауаптылар көлік жүргізушілерінің тәртіпсіздігінің көп байқалып жатқанын айтады. Өйткені тоқтатқан уақытта тоқтамай біраз полицей сол көліктердің соңынан қуып кетіп жатты. Қазір ішке кіріп көрейік, мамандардан сұхбат алайық. Сәлеметсіз бе аға? Көлік жүргізушілерінің тәртібі қалай қазір Түркістандағы? Саламатсыздар ма? 24 салық төлеушілерге айтатын көлік құралы салықтарына берешек қарыздары бойынша рейдтік шара жүріп жатыр. Борышкерлердің рейдтік шарасы прокуратура қызметкерлері, мемлекеттік кірістер басқармасының мамандарымен, сотталушылармен бірлесіп өндіру шаралары жүргізілді. Қазір бір 15 өндіру жұмыстары жүріп жатыр. Салықтары қазір төлемей жүрген айыппұлдардың ең көбі қанша теңге? 400 мыңға дейін болып жатыр қазір. Тұрақта кетті. Олардың бәрі Түркістан қаласының тұрғындары ма әлде? Түркістан қаласының мекенжайы бойынша Түркістан қаласының тұрғындары. Қалған жақсы кісілердің өздерінің нарушениесі бойынша жаңағы бізге жауап береді. Міне құрметті көрермен, біздегі ақпарат дәл қазір осы. Арнамыздан ажырамаңыздар. Сөз тізгіні өзіңізде.